Талдықорғанда рухани жаңғыру орталығы ашылды. Нысанның сыртқы пішіні Қазақтың киіз үйіне ұқсайды. Мұнда Қазақстан халқы ассамблеясының әртүрлі шаралары да өтетін болады. Өзіндік келбеті бар тамаша кешеннің ішінде кеңселік кабинеттер, музей және кеңде жарық мәжіліс бөлмесі орналасқан. Қызметкерлердің штаттық кестесі толық жабдықталған. Бұл жерде тарихшы, филолог, тағы басқа саланың ғалымдары да жұмыс істейді. Олар менеджерлер арқылы жинақталған материалдарды қарап, рухани жаңғыру бағдарламасымен үйлестіріп отырады. Және жаңа идеяларды іске асырады. Қазір мұнда 325 жоба дайын тұр. Оның ішінде тәрбие және білім кіші бағдарламасы бойынша 59 жоба, рухани қазына кіші бағдарламасы бойынша 39 жоба, және де атамекен кіші бағдарламасы бойынша 119 жоба жоспарланған.